Андатыр кеміргіштер отрядына жататын терісі бағалы аң болып саналады. Қорек талғамайды. Негізінен су өсімдіктермен қоректенеді. Жылына 2-3 рет көбейіп, 25-30-ға жуық ұрпақ бере алады. Көктемде туған жас андатырлар шілде, тамыз айларында көбеюге қатыса алады. Бағалы терісі үшін көп ауланатын андатырдың дене тұрқы 35 сантиметрдей, құйрығының ұзындығы 28 сантиметрдей болады, ал салмағы 1,5 килограммдай. Құрлықта да, суда да тіршілік ете алады. Мойны қысқа, артқы аяқтарында жүзу жарғақтары бар. Құйрығы ұзын, жүзген кезде денесін бағыттап отырады. Түгі қалың да тығыз, қою, қоңыр, кейде қара түсті де болады. Андатырдың шыққан жері солтүстік Америка. Қазақстанға 1935 жылы әкелініп Сырдария және Іле өзендерінің бойында 570 дарабасы жіберілді. Қазір республиканың барлық өзендерінде 350 мыңдай андатыр кездеседі. Бұлар өзен жағасы биік болса, бұрандата ін қазады. Аласа, батпақты келсе, үйшік салып мекендейтін аңдардың бірі.